Ассалаумағалейкум, қадірлі Казспорт телеарнасының көрермендері, сіздердің назарларыңызда көкпардан тұңғыш рет Астанада ұйымдастырылған әлем чемпионаты елордамыздың желкесінде орналасқан Қазанат атшабарында жалауын желбіреткен жарыстың іріктеу кезеңдері бойынша Тәжікстан құрамасы мен Америка құрама штаттарының командалар арасындағы байрақты бәсекені ұсынғымыз келеді. Астана қаласында көкпарға лайықты ауа райы көрсетілді. Өте тамаша, күнде жылы, сәл ғана салқын самал жел бар. Бүкіл аттың да, атбегінің де көздегені осы болса керекті. Ендеше ең тартысты бәсекелер дәл қазір сіздердің алдарыңызда. Әрине, Тәжікстан құрамасы Азия чемпионатының 3-ші орнын иеленген құрамалардың бір ретінде көкпар сүйер қауымның есінде қалғаны белгілі. Америка құрама штаттарының әрине тәжірибесі кішкене төмендеу, десек те қызығушылықтар өте жоғары. Екі команданың ойынына әділ төрелік ететін төрешілер сіздердің назарларыңызда. Ортадағы төреші Бақытжан Төлеген, халықаралық дәрежедегі төреші, қапталдағы төрешілер Жанбатыр Бекмұсаев, Сейдулла Жәлелев және Қайрат Қуаныш. Сонымен, екі команданың құрамдарымен таныстырып өтейік. Әуелі Америка құрама штаттары. Бірінші нөмірде Николас Джеймс, екінші нөмірде Ричард Брэндон, үшінші нөмірде Гарни Крит. Дәл осы спортшы Америка құрама штаттарының арасынан ең атаңызға айналған спортшы боларына сенім мол. Төртінші нөмірде Голден Гарник, бесінші нөмір Скотт Симмерман, алтыншы нөмір Джей Гивенс, жетінші нөмір Брок Хэррис, 8 Чендлер Минтон, 9-да Ти-Джей Моултон, 10-да Брайан Минтон, 11-де Герет Эдингтон. Ал Тәжікстан құрамасының құрамы дәл мұны тізімде өнер көрсетеді. Сіздердің алдарыңызда тұрған бірінші нөмірі Хуршет Машрабов, екінші нөмірі Рузикул Караев, үшінші нөмірде Ибот Амиров, 4-те Акбар Достиев, 5-ші нөмірі Давлатов Асомуддин, 6-ші нөмірі Әлшер Қайтомов, 7-ші нөмірі Сагдулло Чоборов, 8-ші нөмірі Асрор Қосимов, 9-ші нөмірі Нусрат Шарипов, 10-ші нөмірі Холов Фархот, 11 Олимов Умар, 12-ші нөмірде Мусоев Боворачап. Сонымен, командалардың құрамын таныстырып боламыз дегенше, ортадағы төреші Бақытжан Төлегеннің ысқырығы да шалында. Нәтижесінде жігіттер кішеңгірде жатқан Сергейге таласып, Тәжікстан құрамасының 10-ші нөмірдегі ойыншысы Фархот Холов Серкен тақымға басып алды. Фархот мәреге жақындаған сәт, және бұл алғашқы салым. Тамаша, ойынның 26-шы секундында дегеннен ақ басталғаны сол алғашқы есепті ашып үлгерді. Фархот Холов міне сіздердің назарларыңызда. Тәжікстан құрамасының жігіттері, қадірлі телекөрермен, біз толықтай сеніммен айталамыз. Бұл команда жалпы Қазақстаннан көп тәжірибе жинаған команда. Әсіресе қазір таңда Жамбыл облысының Әулиеата көкпар клубының бұл команданың дамуына дейтін сүбелі үлесі көп қосқан. Мәселен, Нұрдәулет Момынов 2013 жылы Астана төрінде өткен Азия чемпионатына осы Тәжікстан құрамасын жіті жаттықтырған. Одан кейін де бірлесіп жұмыс істеген, Тәжікстанда болған деген секілді. Осының нәтижесінде Тәжікстан құрамасы үлкен нәтижелерге қол жеткізіп жүр. Азия чемпионатының қола жүлдесін еншілеу ол екінің бірінің қолынан келіп жатқан дүние емес. Сондықтан да тіпті күнде көкпар шауып жүр деген Моңғолияға, Өзбекстанға, Ауғанстанға бұйырмаған жүлде. Сондықтан Тәжікстанның жігіттері бұл тұрғыдан алып қарағанда едәуір басқа командалармен салыстырып қарайтын болсақ озық екен толықтай негізбен айта аламыз. Сонымен ойынның алғашқы минутынан есеп ашқан жігіттер тағы да Серкені тақымға басып алғанын көрдік. Тағы да Фархот Холов Серкені өз тақымына басып алған.
Америка Құрама Штаттарының шабандоздары да біркісіздей өнер көрсетіп жүр. Фарходтың тақымындағы серкені қазір Хуршет Машрабов алды да өз тақымына басып, мәреге қарай шауып бара жатқан сәті, бұл салым болуға тиісті. Тамаша, қараңыздар, қандай тамаша салым. Серкені әкелді де қалың доданың арасынан дәл мәренің үстіне бас тастап кеткенін көрдік. Хуршет Машрабов Тәжікстан құрамасының бірден-бір мықты ойыншыларының бірі һәм бірегейі деп айтсақ болады. Міне тәжірибелі екенінде осы салым салған әрекетінен де көрініп тұрған сыңайлы. Салым болғаннан кейін тиісінше шеңберде жатқан серкеге жігіттер таласады. Тәжікстан құрамасының жігіттеріне мүлдем уайым жоқ. Әрине, Америка Құрама Штаттары осымен екінші рет қана көкпарды тартып жүрген жайлары бар. Өткен жылы Қырғызстанда өткен бүкіл әлемдік көшпенділер ойындарына келген және осы құрамадағы бірнеше жігіттер қатысқан. Сол кезде өте қатты қызығушылық танытқан болатын американдықтар. Өздерін америкалық ковбойлармыз деп атап, биыл екінші рет осындай дүбірлі додаға қатысты әлем чемпионатына. Жалпы кейбір мемлекеттермен салыстырғанда, мәселен Мажарстанмен, Венгриямен, сол сияқты мемлекеттермен салыстырғанда Америка Құрама Штаттарының жігіттері едәуір пысып қалғанын көрсетеді. Былтырғы көшпенділер ойындарындағы ойынымен биылғысы мүлдем бөлек. Тағы бір салым болуға тиісті, бірақ Акбар Достиев серкені Ақжал Жирен айғырдың тақымына басып, осы айғырмен әлі де жүр. Міне мәреге жақын қалған сәт ашылды. Бұл салым, қадірлі телекөрермен. Өте тамаша. Ойынның 5-ші минуты. Акбар Достиев есепті еселеп 3-0-ге жеткізіп отыр. Керемет нәтиже. Қарасаңыздар, Акбар Достиев бұл жерде расымен де Тәжікстан құрамасының жігіттері тәжірибеге мол екенін көрсетіп баққандай. Жалпы Тәжікстан құрамасы туралы, жалпы Тәжікстан көкпар туралы сөз қозғайтын болсақ, бұл мемлекетте әрине біздің елдегімен, Қырғыз елмен салыстырғанда көкпар біршама төмен деңгейде. Басқа мемлекеттермен салыстырғанда, мәселен осы Мажарстан, Америка деген секілді, Ресей тіпті осы мемлекеттермен салыстырған кезде Тәжікстандағы көкпардың орны ерек. Тәжікстан жалпы ежелден көкпар тартады. Өздеріңіз егер Тәжікстанға барған болсаңыздар, тәжік ағайындардың жалпы мемлекеттік мәдениетінде, ұлтының танымында бұл көкпар деген дүние бар. Бірақ бұл жақта кішкене ерекшелеу. Біздің жаппай көкпарға келеді. Командалық көкпардың жүйесі әзірге нақты жолға қойылмай тұр, өкінішке қарай десек те, жігіттердің оқу жаттығу жиындарын жасауындағы, ықтиятты дайындалуындағы негіздері тамаша. Осы себепті де осы чемпионатта әжептереу нәтижелі ойын өрнегін көрсетіп жүр. Бәсекенің 7-ші минут аяқталуға жақын, ал есеп 3-0, Тәжікстан құрамасы алда келе жатыр. Міне тартысты бәсеке, серке ойын алаңының сыртына шығып кетті. Америка Құрама Штаттарының жанкүйерлерін жаңа ғана көрдіңіздер.
GGG өздерінің тілмен айтқанда Triple G деп жерлесіміз, отандасымыз, мақтанышымыз, кәсіпқой боксшы, әлем чемпионы, әлі күнге дейін ешкімнен жеңілмеген Геннадий Головкиннің бас киімін киіп, қазақ жерінде біздің спортшыларымызға жанкүйер екендерін көрсетіп бағуда. Қазір төреші байқамай қалды ғой деймін негізінен. 8-ші нөмірдегі Тәжікстан құрамасының спортшысы американдық қарсыласын қолымен ұстап атынан аударып жүруге тырысқанын көрдіңіздер. Бірақ төреші ойынды тоқтатқан жоқ. Дәл қазір ғана Серке ойын алаңының сыртына шығып кеткеннен кейін барып тоқтатып отырған жайы бар. Өздерін үлкен экраннан көрген ағайын да мәз, жанкүйерлердің көңіліне, ниетіне риза болған спортшылар да мәз. Сонымен Серке ойын алаңның сыртына шығып кеткеннен кейін ол белгілі дүние. Ортада жекпе-жек сайысы болады. Жекпе-жекке қос команданың мықты деген ойыншылары шығуға тиісті. Екі спортшы шықты. Скотт Циммерман мен Алишер Қайтомовтың арасындағы. Жекпе-жек. Америка құрама штаттарының спортшылары өз-өздерінің қанаттандыруды, жігер беруді өз-өздеріне өте тамаша жолға қойған расменде. Сонымен қатар айта кетейік, дәл осы көкпар жөнінде Америка құрама штаттарының бір топ журналистері келді, репортаждар дайындап жатыр, деректі фильмдер түсіріп жатыр. Қазіргі таңда соның бір парасы да өз елдерінде эфирге жол тартқан көрінеді. Баршасының мақсаттары бір, осы көкпарда Америка елінде ерекше дамытқысы келеді. Бұл мемлекетте жалпы спортқа дейтін ден қойғандар өте көп. Спортқа дейтін көңіл ерекше бөлінеді, назар да басқа. Сондықтан көкпарда Америка құрама штаттары бірнеше жылдың ішінде барлық командаларға қарағанда өте мықты ойнап жатса, нәтиже көрсетіп жатса, онда таңғалатын дүние емес. Әрине, енді көкпар намыстың ойыны ғой десек те, бұл жерде мемлекет тарапынан қаралатын көмек, қаражат дейтін өте маңызды рөл атқарады. Ал Америка құрама штаттарында спортқа дейтін басшылықтың, биліктің, саяси партиялардың жалпы ниеті түзу екені белгілі. Осының нәтижесінде де Олимпиада ойындарында үздіктерінің қатарында жүретіні. Сондықтан Америка құрама штаттарының спорт десе, әрине жеген астарын жерге қояды, былайша айтқан кезде. Ал осындай нағыз ер азаматтың күшін талап ететін спорттарда бұл Америка құрама штаттарының менталитетіне, халқының танымына саятын дүние. Өйткені американдық футбол деп жатады өздерінің тілімен. Бұл ойындардың баршасы да расменде көбінесе осы күшке қарай бағытталған. Жекпе-жек өнерлерінде бірнеше түрі бұл мемлекетте өте жақсы дамыған, сондықтан көкпарында қарыштап дамып кететініне сеніміміз мол, және оған сенім білдіріп отыр. Тағы бір айта кететін дүние, қадірлі телегөрермен, Америка құрама штаттары егер мүмкіндік болса, біздің қазақ елінен, қазақстандық ойыншылардан тәжірибе алмасқысы келеді. Сол мемлекетке өздеріне шақыртып Америка құрама штаттарына сол жақта жігіттерді үйретсе екен, бізге жаттықтырушы болса екен дейтін тілектерінде жеткізді. Қазіргі таңда осы Американың елшілігімен, осы команданың мүшелерімен Қазақстан Республикасының ұлттық спорт түрлері қауымдастығы
бірлесіп жұмыс істеп жатқан жайы бар. Амандық болса, біздің жігіттер осы тек Тәжікстан, Монғолия сияқты елдерді емес, Америка құрама штаттарында дайындап қалуға ықтимал екенін айтқымыз келеді, қадірлі көрермен. Бәсекенің 13-ші минуты өтіп жатыр. Есеп 3-0. Тәжікстан құрамасы алда келеді. Продолжается противостояние между Соединенными Штатами Америки и Таджикистаном. Сборная США с самого начала своего выступления на чемпионате мира в Астане привлекла к себе очень большое внимание со стороны не только самих спортсменов, соперников, но и зрителей. При этом большую часть информационных поводов давали именно сами, вот как раз таки вот вы видите, попытались сейчас американцы в синей форме, попытались они первыми захватить серьги в свои руки, но не удается им ни с первой, ни со второй попытки. Вот здесь вот и таджикский Кокпарше не дает этого сделать. Понятно, что жик-пижек должен проходить обоюдно остро. Ну и очень напряженно наблюдают за этим противостоянием в американском стане. Напомню вам, Скай Гарник, так зовут главного тренера сборной США по Кокпару. Да, не получается ни у кого, у обоих Кокпарше здесь взять серьги в свои руки. И, судя по всему, время сейчас нет, выходит сейчас, видите вы, таджикский спортсмен, взяв серьги в свои руки, передает своему коллеге по команде, первому номеру сборной Таджикистана Машрабову Хуршоду. Ну и здесь буквально навис, буквально чуть ли не залез на коня оппонента третий номер сборной США Крит Гарник, один из самых активных шабандозов в своей команде. В каждой игре старается он проявить свои волю, волю, стремление к победе. И забрасывает такие представитель сборной Таджикистана, первый номер команды Хуршед Машрабов. Вот он вашему вниманию. Это его второе очко на сегодня. Салым так называют в Кокпаре. Вбрасывание в этот круг. И как ни пытались американцы противодействовать этим атакам, у них не вышло задержать в обороне Хуршеда Машрабова. Очередная отчаянная толкотня завершилась здесь в пользу таджикской команды. Форхот Холов попытался пронести серьги до своих ворот. Но, как вы видите, выронил он на кромке поля, и снова повторяется картина. Снаружи, невооруженным взглядом со стороны кажется, как будто бы это такая вот бестолковая, беспокойная суетня, но на самом деле здесь, вот, если оказаться в той гуще событий, конечно же, очень тяжело захватить
Серке в такой компании лошадей, всадников захватить Серке в свои руки очень-очень тяжело. Ну, не будем скрывать на самом деле, что зрители на ипподроме Хазанат явно симпатизировали на протяжении всего чемпионата мира команде из Соединенных Штатов Америки. Ну, во-первых, потому что они не побоялись перелететь через океан и прилететь на историческую родину Кокпара, сыграть в дебютном чемпионате мира. Ну и, конечно же, все мы знаем, видели фильмы, вестерны голливудские, и там показывали свое мастерство ковбоев в своих противостояниях против индейцев, в своих они внутренних играх, соблюдали свои традиции. И в американской культуре на самом деле очень большая роль отведена такому вот ковбойскому движению. Ковбои — это пастухи, да, вы знаете, у американцев. И на самом деле было интересно посмотреть, кто же все-таки сильнее в таких вот противостояниях: американские ковбои, либо наши среднеазиатские, центральноазиатские кочевники. Ну, здесь, конечно же, играет свою роль и нюанс самой игры. Те же американцы буквально, для них это второй старт в жизни, наверное, такой крупный, где они принимают участие. Впервые они сыграли в Кокпар на всемирных играх кочевников. Это было в Кыргызстане в прошлом году. Ну а сейчас тогда они просто были гостями турнира, дебютантами. Здесь они полноправные участники мирового первенства. И уже нет никаких скидок. Вы видите, что больше всех в этой игре, в этой ситуации понимают это таджикские шабандозы. Особенности третий номер команды Ибот Амиров. Так вот, не делают скидок во время игры американцам их соперники. Ну и не просят, конечно же, гордые американцы. Они в своих интервью сами признавались, что на чемпионате мира по Кокпару они чувствуют себя как кенже. Это как младшие в семье, поэтому они не претендуют сейчас на большие награды. Для них сейчас самое главное — это получить бесценный опыт. И в будущем они обещают оказать достойное сопротивление всем своим соперникам. Но для этого им нужен в самой Америке гость из Казахстана. Тренер, наставник, который мог бы научить самих шабандозов играть руки. Вы, конечно же, если смотрели все игры с участием Соединенных Штатов Америки, наверняка уже заметили, что с каждой игрой все увереннее, все бесстрашнее играет уже третий номер сборной США Крит Гарник. На самом деле в своих интервью он тоже говорил, что будет подчерпывать для себя все самое важное в играх с соперниками, и доказывает это он на деле. Очень хороший класс уже показывает он по ходу чемпионата мира. Так вот, хотел они пригласить к себе в США какого-нибудь знаменитого хорошего специалиста из Казахстана, для того, чтобы эти успехи, как вот исполнение Крит Гарника сейчас вы видели, сопровождали их команду постоянно. Сумел он разбавить сухой счет в противостоянии, и Бахатжан Тулегенов смотрит зорким взглядом, как сейчас, насколько готовы шабандозы к очередной атаке Серке. Ну, я думаю, Ассоциация национальных видов спорта и Федерация Кокпара Соединенных Штатов, они найдут соглашение и, конечно же, в будущем еще проделают немало работы, тем более, что
нынешний чемпионат мира, который на самом деле привлек к себе большое внимание со стороны многих любителей этой игры, да и не только, тех, кто только сейчас познакомился, возможно, с кокпаром. Они все ждут, что теперь кокпар получит свое второе дыхание на мировой арене. И эту игру уже по-настоящему будут задействовать на крупных международных турнирах. И все больше и больше стран будет присоединяться к этой по-настоящему мужской игре. Сагдулло Чоборов тем временем забивает очередной салом, приносит очередное очко своей команде. Спокойно, неторопливо 7-й номер сборной Таджикистана выполняет свою работу. Джамалиддин Ашуров спокоен. Он понимает, что в этой игре у него есть великолепный шанс заработать необходимые очки. Ну, в целом, если говорить о сборной Таджикистана, то они считаются в мировом кокпаре одними из сильнейших на самом деле. Они дважды бронзовые призеры чемпионата Азии. Ну и очень часто составляют они жесткую конкуренцию фаворитам любых соревнований, казахстанцам и кыргызам, казахским и кыргызским шабандозам на самом деле, потому что, сейчас как жестко сваливается с седла 11-й номер сборной Соединенных Штатов Америки Гаррет Эддингтон. Такие обычно падения мы видели в голливудских фильмах. На самом деле очень красочно выпал с седла американец Умар Алимов. Тем временем также отличается в этой игре 11-й номер сборной Таджикистана. На 25-й минуте он забивает салом. Поэтому к сборной Таджикистана... вот видите вы, как это все произошло в самом деле. И 11-й номер, которого я буквально вознес к героям, Умар Алимов, здесь сделал большое нарушение. И главный судья соревнований Бахытжан Тулигенов четко зафиксировал данный момент. Ну, жесткое противостояние, это кокпар. Поэтому здесь возможно всякое. Тем не менее, будем надеяться, что ни лошадь, ни шабандоз не получили травмы в этом моменте. Американцы несутся во весь опор в сторону Маре. Есть у них сейчас великолепный шанс. Поторопился здесь слегка 9-й номер, второй номер сборной Соединенных Штатов Америки Брайан Брэндон Ричард. И Серке частью своей туши оказалась за пределами круга. Ну и мы слышим, конечно же, как активно поддерживают своих земляков представители посольства Соединенных Штатов Америки в Казахстане. Вот именно посольству США стоит сказать отдельное спасибо. Как никто из других гостей, они не привлекали внимания. На самом деле проделали они наряду с Казахстанской ассоциацией национальных видов спорта, с хозяевами соревнований. Они проделали очень большую работу для популяризации, для развития и для привлечения внимания
к этому чемпионату мира работу. На самом деле, очень много они мероприятий, пресс-релизов, новостей, интервью. И все это благодаря вот работе пресс-службы, самих сотрудников американского посольства. Поэтому им, Кайырхан, конечно же, нужно сказать отдельное спасибо. Әрине, расымен де Америка құрама штаттары сөз басында да айтқан болатынбыз, осы көкпарға дейтін ерекше көңіл бөліп отырды. Және қазір таңда да директ фильмдер, арнайы репортаждар түсіріп, өз еліндерінде де жарнамасын көп жасап жатыр. Өздерінің сөздері бойынша негізгі мақсаттары жас жігіттерді көкпарға тартып, өте мықты командалар жасақтап, жақсы құрама шығару. Міне 4-ші нөмірдегі Акбар Достиевтің қалай өнер көрсеткенін көрдіңіздер. Астындағы күрең қасқасының басы өте қайым екен Акбардың. Ары жүрсе де, бер жүрсе де айтқанына көніп, ығына жығылып, өздеріңіз көрдіңіздер. Қазір қайталап көріністен де байқаймыз. Акбар Достиевтің қалай қапыда қалдырып кеткен қарсыластар көрдіңіздер ме? Кәдімгі құдды футболдағыдай барлық қарсыластарын алдап өтіп, міне мәреге жетті. Тиісінше Акбар Достиев осылайша керемет салымның авторы атанып отыр. Жарайсың дейміз. Бұл Тәжікстан құрамасына түскен кезекті салым. Тәжікстанның команданың қоржыны қалыңдап барады уақыт өткен сайын. Ал Америка құрама штаттары сол құдай бере саған Крит Гарниктің орындауында бір ғана салымды өздеріне жазып тұр. Бірақ жігіттердің рухын көтеруі енді расымен де сөз жоқ қода. Кішіңбірде жатқан серкеге қайта талас. Бәсекенің екінші кезеңінің тура бел ортасына жеттік. Есеп 8-1. Тәжікстан құрамасы ойсырата ұтып келеді. Әрине, Азияны екі рет тұтқан жігіттер үшін кеше ғана Америкаға араласқан бұл жігіттер не тәйірі шіркір. Сондықтан барынша бұл жігіттер Тәжікстан құрамасының шабандоздары Америка құрама штаттарына біраз шеберлік сағатын өткізуге тиісті негізінен. Өйткені тағы бір дүние, қадірлі телекөрермен, дәл осы көкпарға келген, жарысқа келген барлық мемлекеттердің мүддесі бір. Ол көкпардың мерейін үстем ету. Америка құрама штаттарына, мәселен, Венгрияға, тіпті Ресейдің өзіне көкпардан келіп кетер пайда жоқ. Бірақ десек те, осы спорттың қызық екенін көріп, осы көкпардың, біздің қазақтың ұлттық ойынның нағыз ер азаматтардың ғана бәсекесі екенін көріп, тартысты екеніне көз жеткізіп, осылайша қызығып отқан жай бар. Аттың сол жағынан мінбе керекем білмейді ғой деймін, Гаррет Эдингтон. Қазір теріс қарап отырып алайын деп тұр өзі. Көрдіңіздер ғой, шіркін-ай. Осындайда бір азамат болса дейсің, қай жағынан теріс, қай жағынан оң екенін айтып жүретін. Жақсы, осылай үйреніп кетеді енді амандық болса. Сонымен 3-ші нөмірдегі Ибот Амиров қайтадан серкені өз тақымына басып алған еді. Одан қазір серкені Умар Олимов өзіне алып, айтып ауыз жиғанша немесе кірпік қаққанша салымды болып отыр. Есеп 9-1. Умар Олимов, Тәжікстан құрамасының мүшесі бұл Умар Олимов, өте жас шабандоздардың бірі. Өз елінде бұл жігіттерді көбінесе кәдімгі ең айтулы көкпаршылардың санатына қосады. Басшылықта отқан лауазымды кісілердің жеке шабандоздары болып табылады. Кейбіреулері осындай ерекше қызық деректер бар Тәжікстан құрамасы туралы. Кәдімгі біздің қазіргі таңда жалпы көкпардың дамуының бірден бір себепкері, қадірлі телекөрермен, ол үлкен кәсіпкер азаматтардың, қалталы қазақтардың көкпаршыны, яғни шабандозды тұрақты жалақыға қойып, өзінде ұстауы, өзінде жұмыс еткізуінің
себебі болып тұр. Өйткені қазір таңда небір жақсы жігіттер бар. Атқа отырған кезде де ат таңдамайды, қандай атпен болсын шауып кете береді, екі жағына бірдей еңкейеді, басып жүреді, салымды болады. Міне осындай жігіттерді қазір таңда көптеген қазақтың азаматтары сыйақыға, оның еңбегіне тәнті болған үшін, осыны ескеру керек. Пайда табу үшін емес, оның еңбегіне тәнті болған үшін. Және нағыз қазақтың осындай ұлттық өнерін көрсетіп жүргендері үшін тұрақты кәдімгі қаражатқа отырғызып қойған. Айлық төлейді, ай сайын өздеріне тиесілі ақшасын алып отырады деген секілді. Міне осындай нәтиженің, осындай керемет көріністің орын алуымен Қазақстанда көкпар ерекше дамып отыр. Қазір тағы бір салымның авторы анықталды. Ол Америка құрама штаттарының ойыншысы 13 нөмірдегі Мингтон Брайан. Өздеріңіз көріп отырғандай. Әрине, бұл көкпаршылардың Америка құрама штаттарының атап айтқанда жігіттеріне, спортшыларына тәжікстандық шабандоздар едәуір жәрдем жасап, демеп алып келген жайлары бар. Әрине, меселі қайтпасын дегені болу керек. Әйтпесе, салымды сыйға тарта салу ой. Ол оңай шаруа емес екен, білесіздер. Оның үстіне өздерінің жеңіп тұрғанын білгеннен кейін де осындай әрекетке барып жатқан жайлары бар. Өте тамаша. 9-да 2 есеп көрсеткіші, ойынның 34-ші минуты міне өз мәресіне жетуге жақын. Жаңағы сөзім жалғастыратын болсақ, расымен де сондай азаматтардың қолдауымен көкпардың ерекше дамыған айттық. Дәл осындай үрдіс Тәжікстан мемлекетінде де бар екен. Яғни лауазымды азаматтар мұндай жігіттерді өздерінің қолдарында ұстап, аялап, спортпен шұғылдануға жағдай жасайды, атқа қарауына жағдай жасайды. Осының нәтижесінде Тәжікстанда да көкпар дамып келе жатыр. Өздеріңіз көріп отырсыздар, екі дүркін Азияның үшінші орын иегерлері, қола жүлдегерлері, сондықтан елдегі жасап жатқан шаруаның нәтижесі бар деген сөз. Серкеге жалпы командалық талас. Бәсекенің 36-шы минуты басталды. Уже ясно в этом противостоянии, с каким результатом закончится игра. 36-я минута матча и со счетом 9-2 впереди таджикские кокпарши. Ну, уже не раз по ходу игры говорили мы, что они явные фавориты в этом противостоянии. Поэтому не будем удивляться подобному результату на табло. Американцы активно сейчас в лице Крида Гарника пытаются противостоять атакам таджикских шабандозов. И это удается им сделать, потому что... нет, все-таки остается в пределах игры Серке. Ну и видим мы главного тренера сборной США Ская Гарника. Он призывает своих подопечных, своих друзей, наверное, так, все-таки очень молодой Скай Гарник, как наставник своих друзей, играть жестче, активнее. Но в этом поединке снова выигрывают таджики и Асырор Касимов сейчас. Уже буквально в метре от Маре, в метре от того, чтобы... Ну, удаляется он, потому что видите, что уже не хватает сил по ходу игры. На самом деле Серке очень тяжелый, до 35 килограммов может весить. Поэтому одному игроку очень долго держать
Не каждому игроку удается очень долго держать серьке в своих руках. Сейчас приходит на помощь 4-й номер сборной Таджикистана Ахбар Достиев. И, взяв серьке как нужно, он в гордом одиночестве скачет в сторону Маре. Я думаю, сейчас нужно ему, да, на самом деле, сделал он круг и... Как бывает же, прорезают ледоколы в море айсберги, так и здесь. Но не удается Акбару Достиеву. Пробился он через всю оборону американцев, но не удалось ему зафиксировать серьке в круге. И получилось, что не стоило всех этих усилий. Да, слишком далеко, практически за 2 метра до Маре. Надеюсь, он на прыгучие действия серьке попытался закинуть он в круг, но его затея не удалась. Нужно поменять игроков. Понимает сейчас Скай Гарник, что устают его ребята. Нужно менять. Вы знаете, по правилам Кокпара по 4 шабандоза находятся одновременно в поле. Ну, если не считать, конечно же, штрафных минут. По 4 шабандоза всего же в команде 12 игроков. И имеют право они меняться в любое время. И, вместе с лошадью, естественно. Поэтому для того, чтобы сохранились силы на протяжении всей игры, ну, как и в хоккее, правила практически те же самые. Могут меняться они без особых проблем. Шестой номер сборной США Джей Гивенс включается в игру. Не отдает он серьке в руки таджикских шабандозов. Но удается в любом случае здесь Асрору Касимову захватить серьке в свои руки. Но здесь уже другие защитники сборной США подключаются. Остается всего несколько секунд до конца игры. И, судя по всему, уже не дадут забить очередной раз таджикам американские шабандозы. Бахытжан Тулегенов дает свисток, финишный свисток к тому, что эта игра тоже завершена. Таджикские Кокпарше побеждают с хорошим для себя счетом 9-2. Ну а американцы также не остались в долгу. Они